Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біз сіздермен қарапайым математикалық ұғымдарды қалыптастыру оқу қызметін өтетін боламыз. Тақырыбымыз бүтін және бөлік. Мақсаты бүтін затты 2 немесе 4 бөлікке бөлуді үйрету. Заттардың тең 2 немесе 4 бөлікке бөлу тәсілін үйренеміз. Оқу қызметін бастамас бұрын шаттық шеңберін менімен бірге қайталап көрейік. Амансың ба алтын күн, амансың ба көк аспан, амансың ба достарым, сендерді көрсем қуанам. Осы жақсы көңіл күймен оқу қызметіміздің бірінші тапсырмасын орындауға шақырамын. Суретте қанша геометриялық фигуралар бар екен? Атап беріңдерші. Жарайсыңдар балалар, жауабын дұрыс таптыңдар. Мына видеороликке назар аударып, мұқият қарап шығайық. Шаршы шеңберді бұрыш, соққан жұлдыз үш бұрыш. Мен шаршымын, 4 жағым бар, 4 жағым менің бірдей. Кел ойнайық балақай, билейік біз солай. Мен суретпін, мен терезе, мен шахмат тақтасы. Мен тағы теледидармын, мен жастайтын жастықпын. Мен шеңбермін, мен шеңбер, осындай мен дөңгелек. Айналамын күн сайын, барлық үшін біз керек. Мен күн және мен ай, мен қақпақпын қарасаң. Көліктің мен дөңгелегі, маған жер шары ұқсаған. Мен үш бұрышпын, 3 жағым бар, 3 төбеден жасалған. Үй төбесіне қарашы, мен ғой сонда отырған. Балалар, енді жаңа тақырыпқа тоқталып өтейік. Мына суретте саяхатшы Дора мен Боди бір алманы бөле алмай бізден көмек сұрап тұр. Біз бүгінгі оқу қызметінде осы бүтін және бөлік деген тақырыпқа арнайық. Саяхатшы Дора мен Бодиға көмектесіп үйретейік. Боди бір алманы қалай 2-ге бөлеміз деп сұрайды. Бөлгенде 2 бөлікке бөлінеді. Екеуін қосқанда бір бүтін алма шығады. Ал Дара болса, тағы қандай заттарды бөлуге болады деп сұрап тұр. 4 бұрышты фигурадан бір бүтін текше шығаруға болады. Ал 2 тік бұрыштыдан бір бүтін текше шығаруға болады екен. Шеңберді 2-ге бөлсек, шеңбердің 2 бөлігі шығады. Ал 4-ге бөлсек, бұл бөліктің бір бөлігін ширек деп атаймыз. Ал саяхатшы Дора мен Боди сендерге алғыстарын айтып, сендермен қоштасып тұр. Осымен балалар, оқу қызметіміз аяқталды. Сау болыңыздар.